Қайырлы күн баршаңызға достар. Сіздермен Айжан. Видеоны соңына дейін қарап, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдымен ыдысқа 320 грамм ұн, содан соң 150 грамм сары майды үккіштен өткізіп аламыз да. Бір келкі етіп араластырып алып, бір жұмыртқа, 80 грамм қант ұнтағы және 100 миллиграмм айран барлығын қойып, шым-шым тұз және бір үлкен қасық қамыр қопсытқыш салып, қамырды илеп аламыз. Дайын болған қамырды екі бөлікке бөліп, біреуін 10 минутқа салфанға салып, холодильникке қоя тұрамыз. Ал екінші бөлігін қоя тұрып, 2 үлкен қасық сүтке, 2 үлкен қасық какаоны қоюлау етіп араластырып алып, қамырға құйып, қамыр қоңыр түске енгенше илеп алып, 10 минутқа холодильникке салфанға салып қоя тұрамыз. Достар, менің каналымдағы жаңадан шыққан видео рецепттерді жоғалтып алмау үшін подписаться батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Дайын болған қамырды бөліктерге бөлуге ыңғайлы болу үшін сопақша етіп дайындап аламыз. Дайын болған қамырды пышақтың көмегімен бөліктерге бөліп, осылай қолымызбен дөңгелек формаға келтіріп аламыз. Содан соң ақшыл қамырымызды оқтаудың көмегімен домалақ етіп жайып аламыз да, қоңыр шоколадный қамырды ақшыл қамырдың ішіне салып, түйіп, тағы да домалақ етіп жайып аламыз. Жайып болған соң осылай пышақпен бөліп, гүл тәрізді кескін жасаймыз. Достар, видео ұнаған болса лайк басып, комментариймен қолдап отырыңыздар. Дайын болған форманың ортасына жұмыртқаның сарысын құямыз. Булочкамыз дайын болған соң бетіне макпен сәндесеңіздер де болады. Достар, алдағы уақытта бұдан да керемет рецепт болады деп ойлаймын. Сол себепті каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қоя отырыңыздар. Ас болсын!